Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл біз ерекше датаны Қазақтың белгілі актрисасы, дарынды ұстаз Шолпан Жандарбекованың туғанына 100 жыл толуын атап өтеміз. Бүгінгі сабағымыз осы өнер иесіне арналады. Актриса 1922 жылы қаңтардың басында Қарқаралы ауданы Мұйылбұлақ ауылында дүниеге келген. Өмірінің алғашқы жылдары қиын-қыстау кезеңдерді бастан кешірді. Оның мал шаруашылығымен айналысқан туған жерінде республиканың басқа аймақтары сияқты ашаршылық жайлады. Шолпан апай ашаршылықтың азабын тартпаған бірде-бір үй болмағанын айтатын. Анасы Нұржамал сиырдың терісін тауып алғанының арқасында ғана актрисаның отбасы аман қалады. Анасы күнде одан бір кесіп алып сорпа пісіретін. Осылайша ол үш баланы өлімнен құтқарып қалады. Бірақ әкесін аман алып қалу мүмкін болмайды. Біраз уақыттан кейін отбасы Семейге Нұржамалдың туыстарына қоныс аударады. Өмір біртіндеп жақсара бастайды. Болашақ жұлдыз өнерге бала кезінен құмар болды. Бір күні олардың ауылына цирк келеді. Аяқ асты бір актриса ауырып қалып, оның рөліне кішкентай Шолпанды алады. Бұл оқиға қызға үлкен әсер қалдырып, оған қатты ұнағаны сонша, ол әртіс болам деп шешім қабылдайды. Шолпан Исабекқызы 7-ші сыныпты бітірген соң Алматыға оқуға кетіп, театр және өнер училищесіне түседі. Оның ұстазы Асқар Тоқпанов болады. Қорытынды емтихан ол қызды Қазақ мемлекеттік драма театрының директоры Моисей Голдблатқа ертіп әкеледі. Шолпанды бірден труппаға алып, ол үлкен сахнаға алғашқы рөлі Мұхтар Әуезовтің Сын сағатта драмасындағы Рәш деген қызды ойнайды. Шолпан Исабекқызы бүкіл саналы ғұмырын Қазақ театрына арнап, 1942-2005 жылдар аралығында осы театрда қызмет етті. Ақан серіде Ақтотыны, Қозы көрпеш Баян сұлуда Баянды сомдаған, Еңлік кебекте Еңлікті ойнаған Шолпан Жандарбекованың есімі осы әйгілі қойылымдардың афишасынан түспейтін. Сондай-ақ актриса Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпан және Абай спектакльдерінде де басты кейіпкерлерді сомдады. 1945 жылы Шолпан Жандарбекова Абай жолы фильмінде кинодағы алғашқы дебютін жасады. Одан кейін актриса Дала қызы фильмінде Зияданың Махаббат дастанында Баян сұлудың рөлін сомдап, Қиылыс және тағы да басқа фильмдерге түсті. 1968 жылы Шолпан Исабекқызы ұстаздық еткісі келетінін түсінеді. 1978 жылдан бастап Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында актер шеберлігі пәнінен сабақ берді. Жандарбекова болашақ театр әртістерінің қалыптасуына өлшеусіз үлес қосты. Шәкірттерінің оған деген ықыласы ерекше. Олар Шолпан апайдың барлық қойымдарына қуана-қуана барғандарын, әркез оның сан қырлы талантына таң қалғандарын айтады. Ұстаз студенттерін шынайы болуға үйретті. Оларға өмірден алынған оқиғаларды жиі айтып отыратын. Қыздар жағы Исабек қызынан нәзіктікті үйренсе, жігіттер джентльмен болуды үйренді. Шолпан Жандарбекова Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қызыл ту, Отан ордендерімен және ерен еңбегі үшін медалімен марапатталған. Екі рет Қазақ КСР жоғары кеңесінің депутаты болып сайланды. 2013 жылы Алматыда Шолпан апай тұрған Жамбыл көшесіндегі номері 42 үйдің қабырғасына оның құрметіне ескерткіш тақта орнатылды. Халық әртісінің өмірі мен шығармашылығы туралы көп жазылды. Әлия Бөпежанованың «Сахна сәулесі», Людмила Богатенкованың «Адамды есту және түсіну» кітаптары соның дәлелі. Шолпан Жандарбекованың есімі Қазақ өнерінің тарихында алтын әріптермен жазылды. Осымен сабағымыз аяқталды. Енді қалыптасқан дәстүр бойынша келесі сұрақтарға жауап берулеріңізді сұраймын. Бірінші сұрақ. Шолпан Жандарбекованың тәлімгері кім болды? Екінші сұрақ. Шолпан Исабекқызы 1945 жылы қай фильмде дебют жасады? Үшінші сұрақ. Шолпан Жандарбекованың Қазақ театр сахнасындағы тұңғыш қойылымын атаңыз.